17 жасында соғысқа аттанып офицер болып оралған Ғизат Тоқтабаевтың өмірі өнегеге толы. Үш рет жарақат алса да алдыңғы шептен кетпеген қарт майдангер көп нәрсені жадында сақтап қалған. Ұрысқа қатысқан алғашқы күннен бастап жеңісті қарсы алған сәтіне дейін әңгімелеп береді. 90-ның екеуіне шыққан қария бала шаға немере шөбересінің ортасында бақытты ғұмыр кешіп жатыр. Қарт майдангер соғысқа өзі сұранып кеткенін айтады. Әскерге қабылданғаннан кейін Орынборда арнайы дайындықтан өткен. Қан майданда сенімді серігім пулемет болды дейді. Командирдің бұйрығымен полкты ұрысқа бастап шыққан кезде ауыр жарақат алады. Бір көзінен айырылып госпитальға жатады. Басшыларының елге қайт дегеніне қарамастан қайтадан ұрысқа араласады. Соғыс туралы айтқанда қата алып қуанған сәттерін ерекше әңгімелейді. Ол почта соғыс уақытында өте жақсы жұмыс істеді. Қайда жүрсек те бізді не тауып алады, қаттар тауып алады екен. Шеше жоқ болды, қайтыс болған. Әке енді жаза білмейді, ол уақыттың адамдары көп оқымаған. Қатар оқыған қыздар жазып тұрады, ауылдың жағдайын содан болып тұрам, мен оларға жазып тұрам. Ардагер елге оралғаннан кейін пошта байланыс саласында ұзақ жылдар жемісті еңбек етті. 1947 жылы отау құрып, 6 бала тәрбиелеп өсірді. Олардан 16 немере, 38 шөбере көріп отыр. Тоқтабаевтар әулетінде жақсы дәстүр қалыптасқан. Жеңіс күні барлығы жиналып аталарын құттықтап келеді. Ата, мереке құтты болсын. Қария мейрамда кеудесіне орден медальдарын тағып орталық алаңға шығады. Майдандастарын еске алып мәңгілік алауға гүл шоқтарын қояды. Кейінгі ұрпақ қыршын кеткен жауынгерлерді ұмытпағанын қалайды. Сұрапыл соғысты көрген қарт майдангер елімізде тыныштық болсын деп тілейді. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе, хабар 24.